жазушы, ғалым, филология ғылымдарының докторы, профессор Мәлік Ғабдуллиннің қазақ әдебиетіне қосқан еңбектері өлшеусіз. Ғылыми еңбектері, монографиялары мен әңгімелері бүгінде құнды мұраларға айналды. Сол Қобыланды батыр жырының арқасында қалған батырлар жырын бұзақтап бүгінгі күні дейін жетті. 1958 жылы Қазақстанның жоғарғы оқу орындарының орындарына филология журналистика факультетіне арналған қазақ ауыз әдебиетін оқуды күні бүгінге дейін қолданысты. Одан артық не керек? Қазақ батырларын зерттей жүріп, соғысқа аттанған Мәлік Ғабдуллин өзі де батырлық жырауға арқау болды. Ол кісі политрук болған. Ол енді былайша айтқанда ең бір нағыз жауынгерлердің рухани жағын көтеруге үгіт насихат өз алдына солардың рухын көтеріп кішкене білгенін үйретіп ол кісі енді оңай болған жоқ. Қаһармандығымен қоса қаламгерлігімен де танылған Мәлік Ғабдуллиннің сан саналы өмір жолы жайлы толығырақ «Білім және мәдениет» арнасынан көре аласыздар.